көрменің соңғы күні бір қыз көрменің ортасында тұр и жылап тұр өзін өзі. Жылаған сезілді, себебі қайта мұрнын тұртап көзін сүртеді, мен қарап. Ақырын барып едім, сол мына жалпы көрменің авторы сізсіз ғой, иә. Мен сізге бір сұрағым бар. Жақында өте қатты ауырдым. Содан анализ тапсыруды бастадым дейді, сол кезде маған кеңес берді дейді. Мынау неге геннің де анализіне қан аласыздар деді. Жарайды, соны тапсырып, конверт келеді, ашса 50% қанның құрамында 50% қазақ. Ол былай айтқанда аты Олеся болуы мүмкін, Анна болуы мүмкін. Былай айтқанда өзі аңған. Соған жаңа көрме жарнамасын естіген, осындай мына музейде осындай қазақтарда көрмесі болып тұр. Сол келген, көрген, яғни ол былай айтқанда түсінбейді. Өзі былай айтқанда орыс, бірақ қанында 50% қазақтың ғана. Қазақтың. Бірақ оған дейін ол көрмеге келгенше қазақ туралы, Қазақстан туралы ұғым жоқ, былай айтқанда толыққанды ұғым жоқ. Одан жалпы қазақтың, мен қызбын дейді, мен қазақпын.